Ассаламуалейкум, назарларыңызда. Жетінші арнаның қорытынды жаңалықтары өздеріңізбен бірге әдеттегідей. Данияр Орал, алдымен Әлқисса. Жаңа өзен халқы сайлауға қатыса ма? Бүгін конституциялық кеңес елбасы қарсылық білдірген соң қайта шешім қабылдады. Халықтың алаңдауына негіз жоқ. Сырдария өзенінің сағасын тікұшақпен бақылаған мамандар осылай деп отыр. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілеттілігі артпайтын болды. Сенат депутаттары жалпы отырыста арнаулы мемлекеттік органдар туралы заңды мақұлдады. Елімізде қасқырлардың төрттілікке шабу оқиғалар жиілеп кетті. Тіпті азулы арландардың адамдарды талаған жайттар тіркелген. Жаңа өзен халқы сайлауға қатысатын болды. Бүгін конституциялық кеңес осындай шешім қабылдады. Бұған дейін өкілетті орган жаңа өзенде жарияланған төтенше жағдайға байланысты қалада парламент сайлауын өткізбеу туралы қаулы қабылдаған болатын. Бірақ бұл шешімге вето қойған президент тұрғындардың дауыс беру құқығын ескеру қажет деп мәлімдеген. Сондықтан конституциялық кеңестің бұл шешімін бұзып қайта қарауға жіберген еді. Қазақстан Республикасы Конституциялық кеңесінің 2012 жылғы 6 қаңтардағы нөмір 1 қосымша қаулысы қабылданбады деп есептетсін. Осылайша конституциялық кеңес президенттің шешімін қолдады. Бұған дейін мемлекет басшысы конституциялық кеңес қабылдаған қаулыларға қатысты 3 рет вето қойған еді. Оның екеуінде мемлекет басшысының шешімі жүзеге асқан. Заң бойынша елбасы шектеу қойған мәселені кеңес мүшелері қайта қарап дауысқа салуларына құқығы бар. Аялдамада тұрған бірнеше адамды қағып өлтірген көлік жүргізушісі рақымшылыққа ілігуі мүмкін. Қайтыс болған азаматтардың туыстары осылай деп шағым айтып келді арнамызға. Өйткені қылмыстық іс жол ережесін бұзып абайсызда адам өлтірді деген бап бойынша қозғалған. Аялдамада тұрған 2 адамды мерт қылып бірнеше тұрғынды ауруханаға түсірген жүргізуші қандай жаза алмақ? Тілшіміз Ильхам Ибрагим тарқатады. Оқиға таңсәріде орын алған. Бүгінбай Батыр көшесінен шыққан көлік келеді де дәл осы аялдаманы соғады. Жұрт жұмысқа асығып бара жатса керек, адам көп болыпты. Бірден көлік дөңгелектерінің астында 6 адам қалған. Олардың екеуі оқиға орнында тіл тартпай кетті. Қаза болғандардың бірі Сәрсен Досшановтың әйелі таңертең базарға шыққан екен, ажалға тап болды. Жолдасының неден берген қағазында, моргтан берген қағазында. Мынау кеудеден жоғары қарай удар. Машина бордюрден значит секіргенде соғалып келіп ұрған ғой. Соққының қатты болғанын бір өлімнен қалған Гүлнұр Мұхамеджанова да айтып отыр. Өткені бәрін көзімен көрген. Қара көлік жылдамдықты тым асырып барып, аялдамаға соғылды дейді. Қалғаны есінде жоқ. Өзіне 3 ота жасалған. Джип Митсубиси черный. Сонда ол қатты жылдамдықпен жүріп келеді. Иә, қатты шығып келеді. Даже светофор сонда қызыл болып қалды даже. Мен оны бәрін көрдім де, аялдаманың ішіне жүгіріп өзім кірдім. Сонда аялдаманың ішіне кірмегенде, мен мүмкін даже соқпаушы еді даже. Жүргізуші қазір уақытша ұстау абақтысында, бірақ қылмыстық іс тек жол ережесін бұзды және абайсызда кісі өліміне себеп болды деген бап бойынша қозғалыпты. Тергеу жүріп жатыр. Водитель нарушил правила дорожного движения. Жүргізуші мас болмаған, ол жол ережесін бұзған. Көктайғаққа қарамай жылдамдықты асырып жіберген. Адам қаза тапса да тек жол ережесін бұзды деген баппен ғана іс қозғалғанына қара жамылған отбасы наразылық білдіріп отыр. Тергеудің әділ жүргізіліп жатқанына күмәнмен қарайды. Өйткені тергеушілердің бірі жүргізушінің рақымшылыққа ілігу мүмкіндігі барын айтқан. Амиссияға түседі деп отыр. Жай шыға салады, сонда дело жабылып қалады. Даже элементарны бір водительский праваны айрылмайды водительский правадан, сонда мында адам өліп жатыр, адамды өлтіріп жатыр, мында қой ұрласа 3 жылға береді мысалы. Мында адам өлтіріп жатыр, сонда түкке жазасын өтпей ма? Даулы істі қарау бірнеше айға созылуы мүмкін. Өткен ауруханаға түскен 4 адам бірнеше операциядан соң естерін жаңа жинады. Жол апатының сол маңдағы камераларға түспей қалуы да жағдайды күрделендіріп тұр. Аялдаманы ауыстырып үлгерді, бірақ жүректегі жараның жазылмасы анық. Қайтыс болған азаматтардың туыстары енді мұнда мүлде келмейміз дейді. Өйткені олар үшін бұл жер ажал аялдамасы сияқты көрінеді.
Илхам Ибрагим, Олег Кадырбаев және Виктор Джигерес, 7-ші арна. Ал 19 жастағы Сержан Айнабековты атып өлтірген астаналық жол полицейлеріне қатысты сот процесі бүгін қайта жалғасты. Айыпталушы жақтың қарсылық білдіруіне байланысты бейнетаспаға түсіруге рұқсат берілген жоқ. Алдымен болған оқиғаның куәгері ретінде МАИ қызметкерлеріне сөз берілді. Олар әріптестерін ақтап бақты, айыпталған полицейлер қаруды бекітілген тәртіп бойынша қолданды деп отыр. Яғни күдіктілерді құрықтауда қорғану үшін қару қолдануға рұқсат алған. Сөйтіп полицейлер Opel Vectra көлігіне отырған бірнеше жігіттің ізіне түседі. Бұйрыққа тоқтамаған соң оқ атады. Көлігінің дөңгелектері жарылып, көше бойына тоқтаған жастарды полицейлер қуып жетіп, тағы да оқ атқан. Соның кесірінен Opel-дің артында отырған 19 жасар жігітке оқ тиіп мерт болды. Анықтай келе, оның ешқандай қылмысқа қатысы жоқ екен анықталған, ал марқұмның әкесі кінәлілер қатаң жазаға тартылады деп сеніп отыр. Сот шешеді сеніп отырмын енді. Мына 20 жасар балаға артынан мылтықпен ата берген деген қорқып қаша береді ғой. Бұлардың не қатысы бар мына? Жап жас бала үрелі отыр. Не қатысы бар мында? Сөйлей алмайды аузына сөзімді білмейді ғой. Мен бұлар кінәламаймын қасын балаларының қасында. А кінәлі бұлар мына майдың қызметкерлері заңсыз істеп отыр. Мен әлі жаза табатын жерде отырмын енді. Сол күнгі оқиғаға куәгер ретінде шақырылған жол полицейлері журналистермен сұхбаттасудан түбегейлі бас тартты. Айыпталушылардың адвокаттары да сот шешімі шыққаннан кейін ғана тілдесеміз деп отыр. Алматы-Бішкек тас жолының бойында ерекше жол белгілері пайда болды. Түрлі түсті шамдармен безендірілген электронды панно ауа райы мен жол жағдайы туралы ақпарат көрсетіп, жүргізушілерге қанша жылдамдықпен жүру керектігін нұсқап тұрады. Ауа райына қатысты мәліметті жол сақшылары метео орталықтан алып отырады. Сондықтан тың жаңалық жүргізушілерге қолайлы болып тұр. Мен өзім көп жол жүрем. Алдымызда не тұрғанын білесің да. Туман болса туман болады, соған дайындалып, дайындаласын. Негіз осындалар, бұл мен өзім ойлым, авариядан сақтайды деп. Әзірге бұл белгілер тек бақылау бекеттерінің маңында ғана орнатылып жатыр. Болашақта дәл осындай паннолар Алматы облысындағы өзге де тас жолдардың бойында қойылмақ. Әсіресе қыста қауіпті саналатын асуларға қою жоспарда бар. Алайда мұнда жерлерде электр желілері жоқ болғандықтан жарыққа тәуелді жол белгілерін орнату біраз қиындық тудырып жатыр. Соған қарамастан бүгінде республика бойынша дәл осындай 33 жол белгісі орнатылған. Бір қызығы, құрылғының қанша тұратынын мамандар ашып айтпады. Олардың пікірінше бұл белгілер ең алдымен адам өмірін сақтап қалуға сеп болмақ, сондықтан оның бағасы маңызды емес дейді. Алайда осы құрылғының көмегімен жол апаты қанша пайызға төмендегені әзірге белгісіз. Елде техникалық байқау орталықтарының жұмыс уақыты ұзартылды. Қызмет көрсетіп үлгермей жатқандары түнгі 11-ге дейін істейді. Бұл туралы бүгін көлік және коммуникация министрлігінің көліктерді бақылау комитет қызметкерлері мәлімдеді. Кешелі бері осындай тәртіп Қарағандыдағы техникалық байқау орталығына енгізілген, қажет болған жағдайда қызмет сапасын жақсарту үшін қосымша жұмыс күші де тартылады дейді комитет өкілдері. Естеріңізде болса, кеше қарағандылық көлік иелері техникалық байқаудан өту үшін ұзын сонар кезекке тұруға мәжбүр болған еді. Екі жол мешешілді, ол екінші және оның мобильді желісі тиісті сол жерде ашылып, ол да техникалық байқауды өткізуде. Бұл бір жағы, екінші жағынан бұның жұмыс уақыты түнгі 11-ге дейін ұзартылды және техникалық байқаудың орталығының жұмыскерлерімен. Айта кетейік, жаңа жылдан бастап техникалық байқау қызметі МАИ-дан алынып, жеке меншік орталықтарға беріліп жатыр. Қазір елде бас аяғы осындай 49 мекеме жүргізушілерге ақылы қызмет көрсетеді. Тағы 39-ы тіркелуге құжаттарын әзірлеп қойған. Оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданындағы жұртты алаңдатқан Сырдария өзенінің суы төмендеді. Сөйтіп қауіп біршама сейілді деп отыр өзеннің жағалауын тікұшақпен бақылап қайтқан мамандар. Су деңгейі жарты метрге төмендеген, қазір 80-ге жуық адам жұмыс істеп жатыр. Өйткені 7 шақырымдай аумақта мұз әлі күнге ерімей сіресіп тұр. Тақырыпты өңірлік тілшіміз Айнұр Ақбаева тарқатады. Төтенше жағдайға байланысты құрылған арнайы комиссия тікұшақпен Дарияның бойын бақылап көрді. Белгілі болғаны, түнде қатқан мұздақтар күндіз еріп, кептеліп қалған. Салдарынан Отырар ауданында 100 гектар аумаққа су тасыған. Сырдың суы әсіресе Маяқұм мен Ешқор ауылдарының жайылымдары мен егістіктерін басып қалыпты. Алайда жағдайды әуеден бақылаған мамандар бүгінгі таңда қауіп біршама сейілгенін айтады. Яғни Дарияның суы жарты метрге төмендеген. Ешқандай зияндық жоқ. Себебі бұл жерде егістік тек жоңышқа бар, но жоңышқа ол пайдасы болмаса зияндығы жоқ.
малға там зияндық деп айтатынды, бір мал жоқ жүрді. Себебі оны біз бір ай бұрын айтылған, ол жылда болып атқан жағдай. Ал Дария суының көктем шықпай тұры бұлайша арнасынан асып кетуінің негізгі себебі Өзбекстаннан келетін су мөлшерінің екесеге артып кеткені болып тұр. Жылдағы мөлшерден тәулігіне 100 текше метрге артық ағып келіп жатыр. Сондай ақсырдың сағасы Отырар ауданының аумағынан өткенде 7 шақырым жерде ирелеңдеп кетеді. Өзен арнасының осы бұралаңдары мұздың кептеліп қалуына себеп болған дейді мамандар. Қазір Маяқұм ауылында сақтық шаралары күшейтілген. 1,5 километрдей шамамен дамба құрылып, ол жерде 1 метр биіктігі 4 метр енінен неғылды. Бұған 200-дей адам жергілік әкімшіліктен жұмылдырылды және 20 шақты техника. Әкімшілік жағынан ГСМ техника қаз сол жерге бөлініп жатыр. Комиссия мүшелері бұдан былай қатып қалған тоңызды жарып отыру туралы шешім қабылдады. Оған қазынадан 100 миллион теңге қаржы бөлінген. Қазір мамандар сірескен мұзды жоюға кірісті. Олар бір апта бойы судың ағысына бөгет болған мұздақтарды құртады. Өйткені жарылған мұз ағып кетпесе, қауіптің күші қайта артуы мүмкін. Ал жергілікті билік өкілдері болса, бүгін үкіметке арнайы хат жолдады. Өйткені Шардара су қоймасы мен Көксарай су реттегішіндегі судың көлемін төмендетпесе, көктемде аумақты су алып кетуі мүмкін. Өзбекстан мемлекетімен келісім шарт жүргізіп, арна сай су қашыртқысына су тастау мәселесіне қол жеткізу. Біз ұсыныс бердік, 1 миллиардқа жуық суды сол жаққа тастап, Шардара су қоймасында сол көлемді су қоймада орын ұстап отыруымыз керек. Облыстық су шаруашылығы басқармасының басшылығы болса, бүгін жағымды хабар жеткізді. Бүгіннен бастап тәулігіне 100 текше метр су арнасайға жіберілетін болады. Егер жағдай осылайша ретке келетін болса, оңтүстікке төнген қауіп біршама сейілер еді. Айнұр Ақпаева, Еркін Оразбаев, 7-ші арна, оңтүстік Қазақстан облысынан. Ақшта қайтыс болған қазақ студенті Айнұр Ахметоваға қатысты қылмыстық іс тоқтатылды. Бұл туралы бүгін сыртқы істер министрінің ресми өкілі мәлімдеді. Алтай Абибуллаевтың айтуынша, тыңғылықты тергеу нәтижесі Айнұрдың кісі қолынан қаза таппағанын көрсеткен. Алайда жеткіншектің ата-анасы бұл ресми мәлімдемемен келіспейді. Олар тәуелсіз сараптама өткізуге талпынып отыр, бірақ қорғаушы алуға қаржылары тапшы. Сондықтан еліміздің сыртқы істер ведомствосы америкалық адвокаттарды жалдау жолдарын қарастыруда. Егер отбасының сондай қаржылық мүмкіншілігі болмаған жағдайда, қазіргі уақытта оның сол ресми ол қылмыстық істі жабылғанын ескере отырып, адвокаттардың көмегімен тартып, қолдану қажет па, қажет емес па деген сол сауалдар қазір қарастырылды. Сондай ресми өкіл Айнұр жатқан ақша ауруханасына оның ата-анасы қарыз деген ақпараттың шындыққа жанаспайтынын жеткізді. Естеріңізге салайық, өткен жылы тамыздың 2-ші күні Айнұр Ахметова Американың Ярмут қаласындағы қонақ үйдегі бассейнінен ес-түссіз күйі табылған болатын. Ақша ауруханаларының біріне жеткізіліп, 3 апта жасанды тыныс алу аппаратымен жатқан. Отандасымызды ата-анасының өтінішімен еліміздің сыртқы істер министрлігі Астанаға алып келген еді, бірақ көп уақыт өтпестен жас қыз есін жимай көз жұмды. Жаңалықтарымыздың жалғасынан көретіндеріңіз. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілеттілігі артпайтын болды. Сенат депутаттары пленарлық отырыста арнайы заң жобасын мақұлдады. Елімізде қасқырлардың төрт түлік малға шабу оқиғалар жиілеп кетті. Тіпті азулы арландардың адамдарды талап кеткен жайттары да тіркелген. Обамаға бәсекелес болатын кім? Ақшта республикалық партияның атынан сайлауға түсетіндер арасында бәсеке қыза түсті. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілеттілігі артпайтын болды, яғни комитет қызметкерлеріне жеке басына қол сұқпаушылық мәртебесі берілмейді. Парламент сенатының депутаттары пленарлық отырыста арнаулы мемлекеттік органдар туралы заңды мақұлдады. Енді Ұлттық қауіпсіздік комитеті сырбар барлау қызметі мен президенттің күзет қызметі арнаулы мемлекеттік органға айналды. Осыған орай комитет төрағасының орынбасары Ғосман Амрин заңға МАИ қызметкерлері қауіпсіздік қызметінің өкілдерін жолда тоқтатпасын, жеке заттары мен көлігін тексермесін, әкімшілік қамауға алмасын деген өзгертулер енгізуді ұсынған еді. Алайда бұл
ұсыныстар қанағаттандырылмады. Сондай әскерлер санатынан арнаулы мемлекеттік органға ауысқанда қызметкерлердің әскери атақтары арнаулы атаққа теңестірілмейді. Яғни сенаторлар әскерлерді арнаулы орган қызметіне өткенде немесе әскери құрылымдарға қайта ауысқанда аттестациядан өтуге міндеттеді. Переаттестация. Она будет, эта норма записана. Егер әскери қызметкер, әскери саладан арнаулы мемлекеттік органға ауысса, қайта аттестациядан өтетін болады. Жаңа ғана сенаторлар осылай деп шешті. Ал ішіміздегі мамандарды сынақтан өткізбейміз. Сіздер білесіздер, ұлттық қауіпсіздік комитетінде шекара қызметі мен әскери барлау қызметі бар. Біз іште бір шешім тауып осы ауыстыру кезінде өз қызметкерлерімізге жаппай аттестация жүргізбейміз. Отырызда сонымен қатар толықтырулар енгізілген еңбек кодексі таныстырылды. Онда жұмысшыларға бірқатар женгілдіктер қарастырылып отыр. Атап айтқанда, жұмыс беруші аяғы ауыр әйелдерді жүктілігі кезінде ауыр жұмыста болса, женгіл жұмысқа ауыстыруға міндеттеледі. Ал ереуілге шыққан адамдар бірден жұмыстан қолмайтын болды. Егер ереуіл болған жағдайда, сотпен бұл ереуіл заңсыз деп табылатын болса, онда бірінші орында жаңа норма қосылып отыр. Жұмыс беруші соттың шешімін көретін жерге іледі біріншіден. Соттың шешімімен қабылданған күнде бастап жұмыскерлерді таныстырады. Одан кейін бір айдың ішінде басқа қатаң әртүрлі жазалар қабылдауы мүмкін. Заң жобасы сонымен қатар балаларды зорлағаны үшін сотталған адамдарға қатаң шара қолдауды көздейді. Яғни педофилдер білім мекемелері мен денсаулық сақтау және мәдениет органдары сынды мекемелерге жұмысқа мүлдем қабылданбайды. Қазақстанның бірнеше аймағында қасқырлар ауылдарға шауып тұрғындардың қорадағы малдарын қырып жатыр. Оңтүстік өңірде бір шаруа қожалығының 200-ден астам қойын жыртқыш тартып кеткен, тіпті аш қасқырдан ауыл тұрғындары да зардап шегуде. Ал Шығыс Қазақстанда қорқаулардың көбейгені соншалық, арнайы жасақ оларды ұшақпен жүріп атуға мәжбүр. Қуаныш Ғабдуллиннің материалы. Мына көріністі бейнетаспаға оңтүстік қазақстандық малшылар түсіріп алған. Қасқырлар Түркістан ауданында бір қора малды жарып тастаған. Бүйірімен шапқан жыртқыштар шаруа қожалығын шашетектен шығынға батырды. 225 мал өліп, 5 миллион теңге шығын келген. Қасқырлардың шабуылы Сарыағаш ауданында да тіркелді. Мұнда түс тағысымен арпалысқан ауыл тұрғындары жараланды. Қазір мал дәрігерлері елді мекендегі жануарларға құтыру ауруына қарсы егу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ал өлтірілген жыртқыштардың басы зертханалық тексеруге жіберілді. Бүгінгі таңда қазір 6 адам контактіде болған. Алты адам бәрі ол енді жағына қасқырды ұстаған, ұрған, жатыстегенден бөлек басқа контакты болған алты адам қазір бүгінгі таңда амбулаторный жағында ем қабылдап жатыр. Сол жерде Сарыағаш ауданының өзінің жағы несінде. Оның бәрі бүгінгі таңда контрольда. Шығыс Қазақстанда да қорқаулардың қорадағы малға шабуы жиілеп кетті. Мәселен, Катонқарағайдағы елді мекендерде биыл 50 жылқыны жыртқыш аңдар жарып кеткен. Абай және Жарма аудандарында да мал шығыны аз емес. Ауылды торауылдаған түс тағысын аңшылар қазір тікұшақпен жүріп атып жатыр. Биыл бізге Катонқарағай ауданына шұғыл түрде ұшуға тура келді. Жабайы жыртқыштар ауылдың маңын қоршап, малға бірнеше рет шапқан. Біз бұл жағдайда алдыңғы қыстардың ауыр болғанымен байланыстырып отырмыз. Өткені қар қалың жауып, күн суық болған кезде тұяқты жануарлардың көбі қырылып қалды. Осының салдарынан қасқырлар малға шабуда. Мамандардың айтуынша, қазір шығыс өңірінде шамамен 2000-ға жуық қасқыр бар. Бұл өткен жылдармен салыстырғанда бірнешесе көп. Сондықтан арнайы жасақ жыртқыштардың көзін жою шараларына жиі шығып тұрмақ. Бұл іске аймақтың әуесқой аңшылары да өз үлестерін қосуда. Қазір мемлекет атып өлтірілген әрбір қасқыр үшін 12 000 теңге сыйақы төлейді. Қоныш Ғабдуллин, Еркін Оразбаев және Қамбар Керейбаев 7-ші арна. Сайлау қалай өтуі тиіс? Бүгін Астанада саяси ойын өтті. Түрлі партияның өкілдері сайлау учаскесіне жиналып, өздерінің дауыстарын берді. Тіпті соңынан бюллетендерді де санады. Бірақ кімнің жеңіске жеткені жұмбақ болып қалды. Өйткені бұл сайлау деп аталған тренинг ойын болатын. Осылайша сайлауды бақылау жөніндегі қоғамдық комиссия әр сайлаушы мен бақылаушының рөлін тағы бір тәтпіштеп түсіндіріп шықты. Бірақ тренингке қатысушылардың кейбіреулері бақылаушылардың комиссия мүшелерінен тым алшақ отырғанына наразылық білдірді. Бұл ұсыныстар болашақта ескеріледі дейді ерекше ойынды ұйымдастырған Нұрлан Ерімбетов. Ұрысу осы жерде бір бірімізбен келіспей, айталық осындай бір бірімізге назарлық білдіріп, бірақ ең соңында барлығы татуласып шықты.
себебі осында жұмыстар, вот, ұрыс керіс, меніңше осы сайлауға дейін болу керек, сайлау алды жағдайлар болу керек. Сайлаудан кейін біз барлығымыз соның шындығына сенуіміз керек. Біздің мамандар алдағы сайлау әділ өтеді деп жар салып жатса, ақшыта да саяси додаға қызу дайындық жүріп жатыр. Нью-Гэмпшир штатының тұрғындары республикалықтардың атынан президент сайлауына түсіп, Обамаға бәсекелес болатын үміткерді таңдады. Кеше штатта сайлаудың бастапқы кезеңі өтті. Алғашқы қорытындыларға қарағанда кандидаттардың арасында Массачусетстің бұрынғы губернаторы миллионер Митт Ромни 38% жинап басым түсті. Бұған дейінде қалталы саясаткер партия ішінде өткен сайлауда жеңіске жеткен еді. Бүгін біз жеңісімізді тойлап жатырмыз, бірақ ертен білегімізді сыбана қайта міндетімізге кірісуіміз керек. Алда жасайтын дүние шаш етектен. Менің көздегенім бұрынғы президентті алмастыру емес, Американы құтқару басты мақсатым осы. Барак Обама Құрама Штаттарын өзгертпек. Ал біз бүкіл әлемге атын паш еткен бұрынғы құндылықтарын жаңғыртамыз. Қазіргі президент үкіметке сенеді. Біз болсақ халқымызға үміт артамыз. Нью-Гэмпшир штатында өткен науқанда екінші орында бұрынғы сенатор Рон Пол тұр. Оған сайлаушылардың 25% қолдау көрсетсе, Юта штатының экс-губернаторы ақштың Қытайдағы бұрынғы елшісі Джон Хансмен 18%-бен үшінші орынға шықты. Бірақ сарапшылардың айтуынша, оппозицияның атынан сайлауға Митт Ромни түседі деп айту әлі ерте. Өйткені праймериз әлі бірнеше штатта болады, осыдан кейін ғана үміткерлердің есімдері нақты анықталуы тиіс. Ал президенттік сайлау биыл қарашаның 6-шы жұлдызында өтеді. Иран президенті Махмуд Ахмадинежадтың оңтүстік Америка елдеріне сапары әлі жалғасып жатыр. Ол Ислам Республикасының жақын одақтастарымен қатынасты нығайту мақсатында жүр. Ахмадинежад Америкаға қарсы ұстанымдарымен белгілі саясаткер Уга Чавеспен кездескен соң Никарагуаға аттанып кетті. Онда Иран басшысы үшінші кезеңге сайланған президент Даниэль Ортеганың ұлықтау рәсіміне қатысты. Инаугурация кезінде Никарагуа лидері ақш санкцияларына қарсы екенін және ресми Теһранды қолдайтынын жеткізді. Батыс қазір нысаналарына Иранды алды. Өйткені Ислам Республикасында мұнай бар. Тегеранда ядролық қару жоқ. Бұл құр сылтау. Олардың Иракты не қылғандары естеріңізде болар. Дей тұрғанмен ақш Иранның түбіне жетпей тынышталар емес. Америка қаржы министрі Тимоти Гейтнер Теһранға қарсы санкцияны күшейту туралы мәселенің жайын талқылау үшін бүгін Қытайға барды. Алайда Гейтнер мырза Қытайды Ираннан мұнайды сатып алуды тоқтатуға көндіре алмады. Ресми Бейжің сыпайы түрде бас тартты. Қалай дегенмен екі жақты кездесу барысында тараптар қос елдің экономикалық ынтымақтастығын одан әрі қарай нығайтуға келісті. Сирияда жүрген Араб Елдері Лигасының бақылаушыларына шабуыл жасалды. Кувейт, Алжир, Марокко, Ирак және Біріккен Араб Әмірліктерінің инспекторлары мінген көлікке белгісіз біреулер оқ жаудырған. Кувейттік екі офицер оқиға орнында ауыр жараланды. Оқиға Латакия қаласында болды. Қазір Сирияда Араб Елдері Лигасының қауіпсіздікпен адам құқығы жөніндегі 165 маман жұмыс істеп жатыр. Желтоқсанның 26-сында басталған миссия барысында олар қақтығыстар басылмай жатқан Хомс, Дера қалаларын аралап шыққан болатын. Біріккен ұлттар ұйымы өкілдерінің хабарлауынша, Сирияға бақылаушылар барғалы бері елде 400 бейбіт тұрғын қаза тапты. Ал Сирия президенті Башар Асад болса, оппозицияның қарсылығына қарамастан қызметінен кетпейтінін мәлімдеді. Ол өзін халық қолдап отыр деп сенеді. Ең бастысы қазір біз елдегі қауіпсіздікті қалпына келтіруіміз қажет. Ол үшін ланкестерді еш аяусыз жоюға кірісеміз. Біздің бейбіт тұрғындарға оқ атқан қылмыскерлерге бейжай қарап отыра алмаймыз. Өз елін сатып жаудың жағына шығып кеткендерді де жазалаймыз. Башар Асад халықты жаңа Сирияны қалыптастыруға шақырды. Тіпті наурыз айында Сирияның жаңа конституциясы бойынша референдум өткізетін жариялады. Ал содан кейін елде жалпы халықтық сайлау өтеді. Тель-Авивтің сафари бағында күтпеген мәселе шықты. Жабай жануарлардың қолға үйреніп алған соншалық адамдардан қорықпайтын болған. Ал баққа келушілер болса, түз тағыларына жарамсыз тамақ беріп, аңдар жаппай ауырып қалады. Енді мамандар жабай аңдарды үркітудің түрлі тәсілдерін ойлап әлек. Бірақ әзірге нәтиже болмайды. Сафари бағына келген қонақтарды әуелі түйе құс қарсы алады. Оның бұл жерге жайланып алғаны соншалық өзін еркін ұстайды. Әрбір келушіге тесіле қарап тәттіден дәметіп тұрады. Өзге жануарларды адамдарға бой үйретіп алған.
Бізде жануарлардың төрт ұрпағы өсіп өнді. Тұқымы африкалық болса да, үрім бұтағы шыққан жерді ешқашан көрген емес. Африканың саванасы үлкен мегаполистің қақ ортасында орналасқан. Мұнда келіп жабайы табиғат аясына тап болғандай күй кешесің. Мүйіз тұмсық, су сиыр, бөкен сияқты түз тағыларының бәрі жүр. Мұнда келушілер экзотикалық жануарларды өз қолынан тамақтандыруға әуес. Бірақ бұл жануарларға қауіпті. Адамдар қолында тамақты беріп жатат, сыртында қорабымен қоса лақтырат, балалар тіпті аузында чупа-чупсын таяқшасымен қоса берді. Бұл өте қауіпті, осында астан кейін жануардың өліп қалған кездері де болды. Саябақ басшылығы алғашында аңдарды бөгде адамдардың тамақтандыруына тыйым салмақ болған, бірақ әр жануарлардың аузын бағып отырған мүмкіндік жоқ. Сондықтан саябақ қызметкерлері аңдарды су шашып, түрлі тәсілдермен үркітіп отырады. Қанша дегенмен олар жануар ғой. Олар бізден қорқуы қажет, табиғаты сол. Алайда бұл жерде бәрі керісінше, зообақ емес, цирк болып кетті. Айлакерандар бұған да үйреніп алды. Көп ұзамай қорқытатын көлікті қонақ мінген машинадан айыратын